Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін біз НОБД сайтына қызметкерді тіркеп үйренеміз. Яғни НОБД сайтымен жұмыс істейтін қызметкерді тіркейміз. Алдымен браузерді ашамыз. Адресті енгізу жолағына nobd.uyak.kz деп енгіземіз. Сайт ашылғаннан кейін астыңғы бөлікте зарегистрироваться деген бар. Осыны шертеміз. Зарегистрироваться. Имя пользовательге ағылшынша S, өзіңіздің ЖСН-іңіз жазыңыз. 94, мен өзімкін жазамын. Пароль деген өзіңіз бір пароль ойлап шығарыңыз. Өзім паролімді қойдым. Одан категория организация дегенге организация образованияны таңдаңыз. Тип организация дегенге орта мектеп болса, яғни жалпы орта мектеп болса, бастауыш мектеп болса, организация среднее образование таңдау қажет. Ал егер балабақша болатын болса, дошкольный организацияны таңдау қажет. Бізде орта мектеп. Одан население пункт дегенге біз өзіміздің жұмыс істеп отырған мектептің тұратын аймағын көрсетуіміз керек. Бізде Түркістан облысы, Шардара ауданы, Шардара қаласы. Организация деген жерге біз жұмыс істейтін мектебімізді белгілейміз. Бізде мысалы әуезов. Рөл дегенге міндетті түрде сотрудник дегенді таңдау қажет. Сотрудник организация образованияны таңдау керек. Мына жерге сотрудник таңдаймыз, одан кейін мектептің электрондық поштасын белгілейміз. Одан кейін мына бағанға белгіше қойып, подписать и отправить деген батырманы шертеміз. Одан кейін өзіміздің, яғни мына жерге кім жұмыс жасайды, мысалы мен өзім жұмыс жасайтын болсам, мен өзімнің электронды цифрлы қолтаңбаммен қол қоямын, яғни өзімнің физ лицоммен. Ключтің тұрған жерін көрсетесіз. Яғни бұл жерде қол қоятын ключті таңдайсыз. RSA деген жерде. Қол қоятын ключпен ключіңіздің паролін жазасыз. И открыть. Подписать деп жібересіздер. Осы батырманы басқаннан кейін сәтті тіркелді деген хабарлама шығады. Міне сәтті тіркедіңіз. Білім бөлімінің қызметкері активация жасағаннан кейін өзіңіз көрсетілген электронды цифрлы қолтаңбаңызбен кіріп жұмыс істеуіңізге болады.